Бәріңе сәлем, достар! Қалай жағдайлар? Сіздермен маған бұл мен, короче, Зой, достар. Қасымда менің бүгінгі қонағым Ернар. Амандасып кетші кән. Ей, салам, достар! Мені күткен, мені білетін шығарсыңдар, иә? Короче, достар, міне, осылай бүгін бізде бір блок, достар. Бірінші орын көрмесеңдер, көріп кетіңдер конечно. Ал біз видеомызға кеттік, бастаймыз. Короче, достар, кеттік, бастаймыз выживаниеміз. Давайте, достар. Кешегі бөлімде мен үй салмай қалған болатынмын. бір нәрсе болды, өздерің көрген шығарсыңдар. Е, сен ана жерді қаза берші. Қандай жер? Ана тұр ғой. Қаяқта? Ағаш тұр ғой, бір блокты көрдің ба? Осы біреуін сындыра бересің ғой, бауырым. Білеме. Сен білмейсің дедім ба, не, бауырым? О, сиыр. О, сиыр. Сиырларға осы бір жер жасаймыз ғой деймін да. Ой, екінші сиыр төбеге қарап қалды ғой анау, қарасай, қара. Кім, кім, кім? Қара. Э. Төбеге қарап, ойбай. Қаяқта? Достар. Қаяқта, қаяқта? Болды, иш төбесіне қарап қойды. Не беріп жатыр? Не бар өзі бұл жақта? Ведро бар екен. Ведро қояйық, достар. Не бар, не О, бар, не бар? Маған ұзақ. Достар, енді бұл бөлім там андайға барғанша ойнаймыз енді. Менде амал жоқ демей ме? Кеттік, ағаш сындырайық, достар. Топор әлі істемегенбіз ғой біз. Міне, қой шықты ма енді? Ой, блин, ұмытып қалдым. Кетшей. Как раз топсың ғой да. Ананы қараймын деп, Ернаға қараймын деп, кәдімгідей өзіме қарамай кеттім ғой. Е, бақ, толды ғой бұл жақта сиыр, қой, қой деген. Оп, оп, оп. Е, ба. Все. Ё-моё, мына сиырлардың бәрі жан жағына кетіп кетіп. Қой, бет үсті бет қолдап кетіп жатырмын. Ка, біреу құлайды, біліп тұрмын. Қаш, кім құлайды? Қой тұр Ей, ғой мына жақта. тұрсай. Тез, Аппақ лайк ашты. басып кетіңдер. Достар, айтпақшы, каналға тек лайк басып кетіңдер, комментарий жазып кетіңдер. Комментарий бос болып тұрмасын. Ей, Кім? сөйтіп, ей, осы ше видео көп шықсын деп. Көп шықса, достар, көп шыққан қаласыңдар, иә. Осы Онда- келесі бөлімге 5 лайк. Да, ебать. Достар, вообще мен видео көп салмай кеткеніме көп болды, видео салмай кеткеніме, достар, көп болды. Сол сабақ болып қала берді. Еще анау да келмейді, арасында ғана келеді, иә. Сол үшін, достар, біздің еңбегімізді бағалаңдаршы, достар. Иә, достар, бір лайк, тегін лайк қой. Просто бір видео, осы видеоны көр да, просто лайк басып кет и комментарий жазып кетсе болды ғой. Несі қиын, иә, Ернар, иә? Сол ғой. Несі қиын? Лайк баса берсең, ондай біз осыны не 1 миллионға дейін, вообще-то үшке дейін бара ма сондай ау деймін. Достар, біз дракон жеңгеге дейін барамыз ба, білмейміз, достар, ол жағын білмейміз. Еще бұл видео неше күн болды шықпағаны, неше ай болған шығар, иә. Вообще видео етіп вообще салмай кеттім. Енді күнде сабақ, иә. Күнде сабақ, достар. Сол үшін еңбегіміз бағасындашы. Немесе адамдар, оқитындар түсте келіп не көріп, сол соны көріп, андай көріп отырып Жасамай алып лайк прикинь, ағаш. бассаңдар. Ей, кетейік. Осы біздің осы Майнкрафтта осы блокта бітіріп. Блогымыз ғой, бауырым. Бір блокты бітіріп, осы Достар, айтпақшы, қыздарға айтарым, қыздар көріп отырса қазір, 8 марттан құтты болсын. Иә, 8 марттан құтты болсын. Алдарыңмен, Бүгін арттарыңмен 8 марттарымен деп қоясың ғой. Ойбай. Ойбай. Осы қыздар да көріп отырған мүмкін. Күліп отыр. Е, сен болдың ба шауып? Вообще неше неше толып жатыр ғой. О, ше гүлек қой ма деген саған. Сындырсай мынаны. Е, ма, толып жатыр. Сындыр. Ана заттарын сондыққа сап қойсай. А мен бір Заттарың ағаш сумкаға пағаш деген жасай беремін. Е, заттарың андай сақ қоясың ғой сундукқа, иә? Иә. Салатын заттар сен де сала бер. Не саласың? Жасайсың сундукқа. Короче, жасайсың и саласың ғой. 28. Бүкілін салшы сундукқа, ағаштардың бүкілін. Ағаш маған керек үй салуға. Үй салып жатырмын. Сиырларды өлтіреміз а? Мал қорада жоқ қой оларға. Сол ғой. Қазір бір нәрсе 64 тұр. Сындырайық. Бірақ та ағаш жоғалып кетті ғой. 28 ба? Мхм. Ол менде ғой ол. Е, мен жерді істей беремін. Е, сен андай жерді ал да жерді істей берші сол. Жермен істей берші. Сиырлар біздің үйде жүр ғой. Негізі бұл жақта терезе керек емес иә, бір блокта иә. Иә. Бірақ факел керек, факел керек. Ей, сиырға құлатасың бас жүрген сиырларды. Сен сол жерлерді үлкейте бер, ағаш егеміз ертең. Содан керек болады ағаш егуге. Тауықтарды жай өлтіріп тастаймыз ғой деймін че-то. Жақпай жүрмін ба оны? Жерге құлап кетсең ұстап жүр. Менде бір осы бір блокты өзім ойнап қойдым. Өзің бір өзің ойнасаң қиын ба? Қиын. Жер бар ма? Осы екі адаммен ойнаған қызық. Жер бар ма? Жер, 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 жер. Жер жоқ екен, ә, достар? Жерлер қақты. Қайсысын сындыру керек? Ау. Қайсысын сындырамын, мынау ма? Қызық қой. Осыған бит қоямыз ба? Е, бүйтейік та. А, иә, солай. Нормально. Мен сол блокты ұмытып қалған кезімде андай не сөйтіп қойғаным ғой. Ой. Ұмытып қойғаным ғой. Мына қарасай. Қашатка. Айттым. Өйстіп бірақ андай шыққан кезде ше өйстіп. О, топор бар менде. Менде алма бар екен. Бүйтемін дедім ше, сындырып жатқан кезде. Оны алманы не аламын? Е, бас шошқа. Е, короче, Сен шошқаны. өтіп тастадың ба? Е, шошқа ғой, шошқа. Бәсе. Е, Ағаштар көп шығып жатыр. Е, сен жер жасап жатсың ба? Жерді үлкейтіп жатсың ба? Я үлкейттім және. Кішкене 19 ақ қалды. Мына қарай істейікші. Ей! Қатып жатырмын енді. Малдар кімдер звондап жатыр? Қыздар. Я звондап жатыр. Ой, бір нәрсе ойнайтын. Ей, сен өліп жатсың. Ей! Шығым кетті. Начать игру. Уже достар құлап қалды. Қазір еще бұған звондап құлап. Достар. Сындырайық, достар. Ара сындыра берейік. Ё-моё. Қатады достар, жаман қатады енді. Қақаши десе. Көтек өз қашып кетті. Мынау шықтың ба? Шықтым. Шықпсың ғой ма? Кетті. Ана жерді сындыра берші. Қай жерлер? Бағандай, ана өзіміздің жерлерімізді. Сындыра берсең мыналарды. Я мынандай сындыра берші ағаштарды ана іште тұрған. Мынаны ма? Сындыра берсең ана ішіндегі. Үйде сен. Мына қай мына ана өлтіріп тастаймын ше аналарды. Қанымды ішіп жүр. Ой, кетші. Ой, Е, оны өлтірдің ба? Ойбай, бәсе. Өлтірем қазір мыналарды. Бір өлтірдім. кетші. Бір керек қоя тұр мынаны қара. Жүгіріп барады, жүгіріп барады, жүгіріп барады. Секірем. Мә, жүгіріп келемін, жүгіріп келемін. Бір сөйтіп сынып қалады. Ана қойлар толып кетті ғой да үйде. То есть біздің жерімізде тұрамын ба? Ё-ма, ып кішкентай жерде қойлар толып кеткен ғой. Oh shit, oh shit, қара. Қойды қара. Еба, өлуге сәл ақ қалған ғой. Жерге құлап кетуге. Өзде мына сиырда бір нәрсе айыратын мүмкін. Жерде ана қойларды өлтіре бересің ғой деймін ау. Соны айтамын, толып кетті бізде. Қанымыз ашуы мүмкін. О, болды, бүкіл өлтіріп тастадым. Болды, достар, ешкім жоқ. Енді біздің жерге. Бізге енді мешать ете алмайды олар. Арасынан шығып қалуы мүмкін. О, үш. Андай бар. Андай бар, андай. О, Ё-моё. енді андай болады. Е, сонықа ағаштарды салшы. Сонықа ағаштарды салшы. Не алдың бүкілін салшы, сонықа. Tamam. Не шықты, не шықты? Білмеймін, әлі шыққан жоқ. Бол, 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 бол. Сондыққа сала бер заттарыңды. Кирка керек болады қазір. Ой, болды ба не? Палка. Охо, булыжник. Бізден көптен көп күткен. Сен заттарыңды саласыз ба бүкіл? Сала бер. О, булыжник. Бәлі булыжник деп қаласың ғой. Прикинь. Угол. Уже угол түсіп жатыр. Бір нәрсе келіп жатыр еді. Оп, анау. Топор берші. А? Топор. Не? Топор. Топор? Мхм. Мә. Жоғарайсың, көзің жұм. Мә. Дұрыс қаза берейін де. Е, оны топормен қазбайсың ғой. Енді. Перкамен қазасың қандай тастарды. Е, сынады ғой. Жасап алсаң енді киркамен. Е, соны маған берші, соны істемеші. Әке, өзім беремін кирканы. Әке. Маған салсай сундук ағашты мен үй жасауға керек оны. Сундук қазақ қойшы. Сундук толып жатыр, ә. Толды сундук. Екі сундукты алуға керек. Бұйыртса. Достар, біз көп сөйлемейміз енді, ойнап отырық қой не дегенмен. Кетті, үйдің үстіне салайықшы осы. Мына жақта салады. Мына сала берейік. О, 12 жерге керек болады. Мә, кирка. Мә, мә. Өзім киркам ғой, бәрі. Хи-хи. Қоя тұр. Үй, жүк кетті. Құлап кетті. Ема. Не, заттардың бүкілін алып өз бізге енді андай қылу керек. Не қалды? Жетісінен қарасай. Кет оны. Мә, оны сындыра алмаймыз ғой. Мақұл, бір нәрсе қылып сындыршы енді. Киркаңмен. Достар, біз сындыра алмаймыз енді. Эка, бір нәрсе түсіп жатса, көрсетесің ғой, не түсіп жатқан, иә? Мхм, тас түсті. Иә. Ойбай, мен кезінде өзім алуды ойлап жиі не істеп отырмын. Достар, бүкіл сап енді. Ойбай. Мына жақта да керка тұр ғой. Алмайсың ба? Екі керка тұр, ей. Сундукта. А, бес зарядка. Е, ба, толып тұр ғой да сундук. Мә, садақ, садақ, аяқ киім. А? Там көрсетейін, сундукқа ма салса бір нәрсеге. Андай бір нәрсе түссе, сандыққа сап қоясың ғой. Өзім алайын. Ойбай. Үстінде аяқ киім бар. Аяқ киім түсті ғой, десіңдер. Ой, үстіме броня бар ғой үстімде. Не бар бұл жақта? Не бар өзі? Ойбай, кешір. Сындырсай. Өзім алуды орны сақ қоямын жей сундукқа. Сындырайық, достар. Бір андай железо түссе айтасың ғой, андай зат түсті деп ше, ойбай. Алмаз түсіп кетті да. Жоқ, ойбай, сындыру қайдан, достар, оны? А, железо түсті. Күте тұр. Ей, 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 онымен сындырмасай железоны, күте тұр. Қазір жасайын. Бір минут күте тұр. Менікі болады. Күте тұрсай, речка. Еп, артыңда паук тұр ғой. Аға, тұрсай. Өзіміз Сындыра беремін. Ей, сындырмай қоя тұр. Ай, кетсейші ары қарай. Мә, тұрсай. Тұрсай. Тұрсай былай. Бәсе. Менікі. О! Ә, бір сәт сындырамыз ғой енді. Міне. Берілді ма? Түсе береді екен, ә, мынау. Құдай алып шығады. Ей! Бля! Бля! Мама! Болды, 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 болды. О. Ей! Ей, ұрсай, ананы! Қасыңда тұрған паук тұр. Ё-моё, ешкім біледі. Та паук деп қалды, прикинь. Мен артымнан секірді ма, соны ғой. Ернар, мә. Мә, Нема? ананы ал. Давай. Үстіңе киетін бердім ғой, үстіңе киіп алсай. Артыда? Ей, ақша инвентарыңды. Соқта тұр ғой бүкіл. Қаяқта тұр деймін. Ё, қараңғы батып барады. То есть қараңғы болды ғой, қараңғы батып бара жатыр емес, қараңғы болды, бауырым. Сен күннен шатаспасай, шатаспасай. Шатаспасай, то есть. Мен кеттім. Үйдің шатырының. Үйге, үйдің шатырының емес. Нан сындырып. Не сындырып жатсың? Не бар ана төбеде? Оған Не жүрсің ана үйдің ішінде? Сол қорғану үшін. Давай, сен сөйтіп жүре бер, мен ұйықтап қалдым. Ұйқымнан тұрайын да. Үйде істейін оданша. Ула, ұйықтамайтын болды. Мен ұйықтайтын болдым. Сен. Ебә, мен ұйықтамасам, сен ұйықтамайсың ғой. Ұйықтай беремін, қойма. Боқтамашы, е, сен. Тек боқтасаң, мындай өтіп кетеді, білесің бе? Сосын көтің қысып боқтамайсың. Әйтеуір бір нәрсе болып жатыр. Ебә, үйдің төбесіне жаппағанбыз біз әлі болса. Оп, мына сындырып алайық. Тұрайын құрсын. Іш қойдым. Істеп жатыр, мына қоя саламыз, болды. Жеке мен оны мына сындырып тастайын да. Гымникс, гымникс. О, железо. Сөйтіп тұрған емес, железо салып жатырмын. Ей, паук кетші ғой. Ешкім көрмеген мені. Мама өлтіреді мені қазір. Пожалуйста, шықсын. Ей, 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 ей. Ух, достар, отырған ғой мен еще. Да, ұстап тұру керек. Не дейді? Е, мына жақтан төбелесіп жатырмын, келсей. Ішек болса көмектесейін маған. Мал деп жатқанша. Бар ана, сындыр ананы. Запади. Ой, не дедім? Меч керек ше маған. О, бері кел. Не? Көк түсті. Немене? Көк түсті. Немене? Көк. А, мынау ма? Кетші ары қарай. Кетсе енді ары қарай. Мә, білесіз. Смет бола бер, достар, мен қарашы. Ә, бұған не железный керек қой. Сен заттарын сондыққа салдың ба? Негізі. Жоқ. Салсайшы. Салмаймын. Сондыққа жинап отырмық қой. Кетші, ана, кетші. Өлтіресің мал. Ебай. Достар, көрдіңдер ма не істегенімді? Просто бір-екі удармен ұшып жүргенсің ғой. Ты черт тупой качок жоқ. Әлсіз. Еба! Мынандай түскен ғой. Сен жоқ кезде көрдің бе? Сен жоқ кезде қанша удар түсті маған? Сен өліп қалдың ғой. О, тағы да сұмдық. Дәл сондай заттар берді. Ернар әлі тірілген жоқ қой. О да қатып қалды, достар. Әлі өліп қалдың деп тұр ғой. Ана, надоел, кетші. Біреуін Ау! Мен шығамын. Шықпай. Достар, давай мен. Шек болса, төрт тәріс қалды, достар, бұның. Енді мен бір өзім андай қылмай жетемін, ешек бос. Задний ход ұқсап кетті. Сындыра береміз бізге бәрібір. Достар, осы жағында Free Fire'дан да шығады видео. Free Fire'дан видео шығады ғой. Сол. Ары қарай мен техникалық ақаулар жерден шығып кетті. Достар. Кодтар шығып қалды. Неге десеңдер. Солай. Ой, да, я, оказывается. Осы жақта ауыз что-то бітіретін сияқтымыз. Топты ұрайын. Кисна, кисна, по-разному. Что там, айтсаң вообще по-разному. Еще отыра өлтіре ма достар, мен бүкіл көрмедім. Мен затын алып мына аюн. Кисна. Бір одаға пресс жетпей қалды. Саған любой мен сындыра беремін достар онда. А, молодец. Оп, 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 оп. Мына жоқ па, не железо? Бір железо жоқ, прикинь, достар. А, ишак бас, бір железодан мұнда еріне бәрін алған ғой. Бір железо алып, достар, мен еріне. Достар, осы бөлімде енді үй салдық десең, әлі салмадық, иә? Мақұл болса. Мақұл кетті ғой. Саламыз осы, бітіреміз осы үйіміз. А, міну керек қой маған. Ернардан, Ернар сабағым бұл. Бітіре алмайтын сияқтымын, чё-то достар. Крышасын басқа қылып саламын, басқа андай мен ағашпен саламын достар. Жетпейді мынау 10 ағаш. Всё, сынып қалды. Мына жақта не бар? Мына жақта үйден алса екен. Ей, ням-ням дейсің? Ням-ням. Кетеш пе? Ей, ням-ням дейміз е. Ты че, сен видео? Тек Ернар бір видео сыйлап ғой. Ей, ням-ням дейміз е. Жей бар, ей. Жейміз сосын. Ням-ням. Ням-ням дейміз. Я кетші. Тамақ жейміз. Я қазір күте тұрса енді. Мод та толып кетеді. Кетші. Мод та толмайды да бұл жақта. Толады. Тез-тез болсайын. Күте қалды, достар. Не десең? Бесеу ақ бар, мына жаққа жете ме екен? Ой, айван. Ей, тамақ жейміз. Күтеші. О, как раз жетіп тұр, енді. Тфу, міне жетіп тұр как раз. А, қараңыз, достар. Жетпейді там. Мына қараңдар, шишка күте тұрмын. Мен барып оны жамаймын, достар. Немен жамасам болады? Не, боқпен жапсай. Кетесіз барсың. Не бар бұл жақта жабады? Тамақ ішеміз. Болды, видео бітті. Достар, күте тұрыңыз. Ал, достар, біз Осылай, достар, еки, домалақ бастар, еки. Достар, өйстіп, достар, біз онда, достар, өйстіп біз видеомызды аяқтаймыз, достар. Біз үй салдық, міне, көріп тұрғандарыңыздай, өздеріңіз видеодан көрдіңіздер. Достар, біздің еңбегіміз бағалаңдаршы, достар. Енді жаңадан ютуберміз ғой, достар, не дегенмен сіздерді қолдап, лайк басып, поддержка қылып кеттіңіз, достар. Енді бастадық қой, ойбай, ютубта. 6 подписчигім бар. Істеме 6 подписчик, достар. Мақұл, сіздер жеткізсеңіздер, достар. Не істейміз біз, Ернар? Free Fire'дан видео түсіреміз. Достар, осы видеоға неше лайк? Қатты кетіп қалма, бауырым. Мен айта салайын, достар, иә. Қанша лайк деп ойлайсыңдар, достар, өздерің? Бір, білмеймін, бір өзім 3 лайк жинаңызшы. 3 лайкқа да, достар, жетпей жатыр қой. 3 ақ лайкқа жетпей жатыр қой. Ойлаңызшы, достар, 3 ақ лайкқа жетпей жатыр қой. Соға үш бұққа да лайк. да жетпей 3 кетті. лайкқа жетпей кеттік қой. Бұққа да жетпей кетті. Бүйтуге болады, мына қолыңа өзі ұстауға болады. Хей. Мына не ұрып жатасың. Достар, ана сіздермен болған болыңыз. Достар, давайте. Хан, Стив покинула игру деймін. Енді шықты ма, давайте, достар, оны. Бүйте салайын да. Давайте, достар. Кетті. Тамақ ішеміз.